Шымкенттегі дәріханараларға цифрлық таңбалаудан өткен дәрілік препараттардың алғашқы партиясы жеткізілді. Ол үшін аймақтағы қос компания толық жабдықталып, емдеу мекемелері қажетті ақпараттық жүйелермен интеграцияланды. Сала мамандардың айтуынша, міндетті таңбалаудың арқасында тікелей өндірушіден тұтынушыға дейін тексерілген өнімнің жетуі бақылауда болады. Аймақта 26 мемлекеттік және 40 жекеменшік медициналық ұйым бар. Денсаулық сақтау басқармасының мәліметінше олардың барлығы 2D сканермен деректерді жинақтау терминалымен қамтамасыз етілген. Дәрілік заттар айналымының ашықтығы міндетті таңбалауды жүзеге асыруға көмектеседі. Сонымен қатар осы 66 медициналық ұйымдарымызда, яғни 100%-ында бұл есептік жүйелермен интеграция жасалынды. Қазақтелеком және СК фармация жүйелерімен интеграцияланды. Осы ретте фармацевтикалық зауыттарда цифрлық таңбалау жобасы іске асырылды. Нәтижесінде дәріханаларға жаңа штрих коды бар өнімдер жеткізіле бастады. Қажетті ақпаратпен қамтылған дәрі-дәрмек сауда айналымын реттеп, сапалы тауардың үлесін арттырады. В первую очередь мы, естественно, оборудовали. Біз бірінші кезекте өндірістік желіні толық жабдықтап алдық. Жыл соңына дейін ампула мен ұнтақтарға таблеткалардың 11 миллион қаптамасын таңбалауды жоспарлап отырмыз. Келесі жылы 25 миллион қаптамаға жеткіземіз. Мамандар жаңа өзгеріс дәрілік заттардың көлеңкелі кәсібіне де тосқауыл болатынын айтады. Себебі таңбалау кодын қолдан басып шығару мүмкін емес. Қазақстанның заңнамасына сәйкес келетін дәрілік заттарды қараймыз. Өйткені ол бізде әр дәрінің 7000 дәрілік заттар Қазақстан тіркелген болса, оның бәрін біз білеміз. Регистрациясы бар, және сапасы сертификаты бар. Аймақта дәрілік заттардың көтерме саудасы үшін 38 арнайы қойма ашылған, тұрғындар үшін 600-ге жуық дәріхана жұмыс істеп тұр. Сондықтан сала мамандары бәсекелестіктің арқасында баға да тұрақты болады деп сенеді. Нұрсұлтан Мұхамеджан, Нұрмахан Бекмұратов, 24 KZ, Шымкент.